Армыстар, Қарашан ақ телеарнасының тұрақты көрермендері, эфирде апталық шолу сөзігінде мен Өтепберген Серікұлы. Ауданымызда алғаш рет 1986 жылға әйгілі желтоқсан оқиғасына қатысушы жерлестеріміз марапатталды. Аудан әкімі желтоқсаншыларымызды құттықтады. Тәуелсіздігіміздің алғашқы жаңа лебіндей болған сол бір желтоқсан жаңғырығына биыл аттай 30 жыл толып отыр. Тәуелсіздік мейрамы қарсаңында ауданымыздағы 4 бірдей желтоқсан ардагері марапатталды. Алғаш рет өз деңгейіндегі құрмет көрсетіліп отыр. Ел есінде, жарқын болашағымыз бен халық арманы болған ел тәуелсіздігі жеңісінің бірден бір себепкері. Желтоқсан жаңғырығына биыл 30 жыл. Ауданымызда алғашқы рет әйгілі желтоқсан көтерілісіне қатысушы жерлестеріміз марапатталып, аудан әкімі желтоқсаншы азаматтарымызды құттықтады. Биылғы жыл осы тәуелсіздігімізбен бірге, 25 жылдығымен бірге мынау желтоқсан оқиғасына 30 жыл толып отыр. Кезінде өздеріңіз білесіңдер, 1986 жылы біздің жастарымыз Совет үкіметінің әкімшілік саясатына қарсы өздерінің ойларымен, пікірлерімен шығып қарсы тұрған ол сол оқиға өздеріңізге мәлім қатаң жазаланып көптеген жастарымыз сол өздерінің ой пікірлерін жеткізе алмай дегенмен де сол екі күннің ішінде бүкіл әлемге шығарған аттарын. Міне осы мейрамға биыл 30 жыл толып отыр. Бұл енді біздің ата-бабамыз өзінің тәуелсіздігін армандап өткен халық. Сол міне желтоқсанда жастарымыз да өздерін көрсетті. Сол бір болашағы бұлыңғыр заманда көкейдегі бір арманын көтеріп, бастарын қатерге тіккен сол бір жалынды жастарды қазірде қалай құрметтесек те жарасар. Биылғы тәуелсіздік мейрамыз тойланар бұл күнгі сол кездегі жастар, қазіргі ел ағалары жасына жеткен ауданымыздағы 4 бірдей желтоқсаншы азаматтарымызды аудан әкімі өз қолымен желтоқсан ел есінде атты желтоқсанның 30 жылдығы естелік медалімен марапаттады. Ел намысы мен қайсарлығы еленген бұл тамаша отырыста дүниені дүр сілкіндіре тәуелсіздік туын ең алғашқы көтерген әйгілі 86 жылдың желтоқсаншыларын аудан әкімі бастап, ауданымыздың игі жақсылары қолдап, кеудедегі бар ізгі тілектер ақтарылды бұл күні. Енді шыны керек, ол кезде мен 30-да 26 дедім, 30 жыл бұрын. Қазір 56-да мен. Осы ертең 7-8 күннен кейін ана осы Елбасы отырған. Студент біз аз кезінде алаңға шыққанда біздер мынандай патриот боламыз, етеміз деп ойламадық. Бірақ дегенмен бір бәрімізді жинап сол алаңға шығарған бір үміт сезім болған бар сол кездегі. Жастардың сол кездегі қайраты, олар ешқандай жаңағыдай тегеуірінге қарсы тұрып осындай бір тәуелсіздік өте жеңіп алған сол үш күннің ішінде оның артынан қаншама қолдаулар болды, қаншама адамдар дүниеден өтті. Оның барлығы қазір ескеріліп осылай еске алып отырғандар бар, бірақ белгісіз кеткен қаншама ол да көп тасыратын жоқ. Енді осы тәуелсіздік қарсаңында әріңізге де еңбектеріңе табыс, дендеріңізге саулық, отбасыларыңа амандық тілеймін. Қазақ жастарының жаңа бір ауыздан намыс жылдығы қыз болсақты біз қорқуды білмедік. Тек алға, тек алға. Енді айтатын, бүгінгі аудан басшысының нық-нық сөйлегені жаңа осындай енді бұзықтықты басып келген 30 жыл міне. Ол енді бір жас жаңа айтып жатыр ғой, бір жас баланың өмірі 30 жыл деген аз уақыт емес. Дегенмен сонша уақыттан кейін болса да осы жастардың арқасында деген құрмет көрсетіп жатқандарыңызға мен сол кезде қыршын болып кеткен дедім бе.
өзіміздің атымыздан көп-көп алғыс айтып басымыз дейміз. Әлде де болса, болашақ жеткіншек ұрпағымыз тек отан деп, ел деп, осы біздің көк туымызды тек жоғары ұстап жүреді деген сенімдемін. 90 оқиғасы өзінің қайсарлығымен, алға қойған мақсат мұратымен, тіпті жіберілген кемшіліктермен де әрбір адамның есінде мәңгі сақталады. 1986 жылғы 90 оқиғасы қазақтың басын біріктіріп, бір жұдырыққа жұмылдырған бақытты да, қайғылы да күн еді. Бүкіл бір ұлттың сүйегіне таңба түсіріп, әділетсіз шешім қабылданып, халықтың ар намысы таразыға салынған сын сағатта дүлей күшке қаймықпай қарсы шыққан жастардың ерен еңбегі ұрпақтан ұрпаққа үлгі. Рая Ғдаулетова, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Жиырма бес жылдық тәуелсіздік мейрамына орай Батыс Қазақстан облысынан арнайы келген қонақтардың қатысуымен қаладағы бірінші, төртінші және бесінші шағын ауданына жылу беруге жоспарланған жылу қазандығы мен Ақсай спорт кешенінің ашылу салтанаты өтті. Жиырма бес жылдық тәуелсіздік мейрамы қарсаңындағы 90 айының 12-сінде қаладағы бірінші, төртінші және бесінші шағын ауданына жылу беруге жоспарланған жылу қазандығы мен Ақсай спорт кешенінің ашылу салтанатының рәсіміне келген ұлттық экономика министрлігінің өкілі Жайық Шарабасов пен Батыс Қазақстан облысының әкімінің орынбасары Игорь Стексов және аудан әкімі Халелов Алдияр Сансызбайұлы бастаған топ ең әуелі биылғы жылы пайдалануға берілген жылу қазандығының орталығына келді. Биыл ғана құрылысы бітті. Су жаңа жылу қазандығы енді осы жылдан бастап қаладағы 5200-дей пайдаланушылар бар. Оның ішінде 230 тұрғын үй мен 70-тен аса коммерциялық және коммерциялық емес кәсіпкерлік нысандарды қамтитын бірінші, төртінші және бесінші шағын аудан тұрғындарының игілігіне берілді. Айта кету керек, 2014 жылдан бастап биылға дейінгі салынып келген аталмыш құрылыс жобасына арнайы КПБВ компаниясымен жасасқан меморандум аясындағы жалпы есеппен 1 миллиард 300 миллион тенге қаржы жұмсалған екен. Я думаю, это хороший, благородный, достойный подарок. Бүгінгі шаралар біздің ұлы мерекеміз, тәуелсіздігіміздің 25 жылдық мерейлі мерекесіне арналған тамаша тарту деп білемін. Қала халқына осы игіліктерді көріп, сіздер үшін салынған жаңа нысандарда өз пайдаларыңызға жаратуларыңызға тілектеспін. Осы істерге бізге қол ұшын берген ауданымыздағы компанияларға рахметімді айта отырып, қала және аудан тұрғындарын алдағы келе жатқан атаулы ұлы мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Қаладағы су жаңа жылу қазандығының ашылу салтанатынан кейін қонақтар биылғы жылы қайта жөндеуден өткен Ақсай спорт кешеніне келді. Халық игілік үшін пайдалануға берілген нысанның ашылу рәсімін аудан әкімі мен облыстан келген қонақ жасады. Құрметті қонақтар, барлықтарыңызды да күрделі жөндеуден өткен ғимаратымыздың ішін аралап тамашалауға шақырамыз. Еліміздің көк туын желбіретер спортшыларымыз осы ғимаратымыздан тікелей болсын дейміз. Ел игілік үшін жасалған игі істеріңіз арта берсін. Қайта жөндеуден өткен Ақсай спорт кешені жалпы халыққа бірдей көпшіліктің қолы жетер, ұлт саулығына бастау алар, бұқаралық спорт түрлерін дамытуды қолға алуға арналған. Осы мақсатта күрделі жөндеуден өткен қазіргі Ақсай спорт кешенінде жаттығу залдары, болашақ жүзгіштерімізді баптар, жүзу бассейн хаузы мен шомылу бөлмелері бар. Бұл нысандардың жөндеуіне кеткен қаражатта КПБВ компаниясының үлесінен 200 миллион теңгедей жұмсалыпты. Конденсат акционерлік қоғамы отандық бензинді өндіріп, оны өңірімізге сатуға шығарды. Өз елімізде дайындалып сатылымға шығарылатын бензиннің атауы Евро 5 деп аталады. Конденсаттың осы бір жаңалығында елең еткен жандар аз болмады. Осы жобамен таныстырып, оның алдағы жұмыс туралы ой бөлісу үшін басшылық алдымен бақ өкілдерімен брифинг өткізіп, кейін салтанатта ашу алаңда бас қосты. Бүгінгі жаңалықтарын ортаға салып, өнімді таныстыру мақсатында конденсат акционерлік қоғамының басшылығы
Бәйтерек холдинг өкілдері және Қазақстан Даму банкының қызметкері бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне брифинг ұйымдастырған болатын. Елімізде алғаш экологиялық таза өнім болып есептелетін бұл бензиннің басқа жанар жағармайлардан қандай артықшылықтары және өзгешеліктері бар деген сауалға конденсат акционерлік қоғамының басшылығы жауап берді. Және де осы іске қолдау білдіріп отырған Қазақстан Даму банкының басшылығы да бүгінгі жобаға өз тараптарынан қандай қолдау болғандықтарын айтқан еді. Бүгінгі жаңалықтарын ерекше ықыласпен сөз еткен басшылық бұл конденсаттың ғана емес елдің жетістігі деп білді. Первый завод открывал Нурсултан Абишевич Назарбаев, президент Республики Казахстан. Біздің алғашқы зауытымызды осыдан 20 жыл бұрын Нурсултан Назарбаев өз ашып кеткен еді. Мінекей тәуелсіздігіміздің 25 жылды қарсаңында біз Еуробес деген атпен өз өнімімізді шығарып отырмыз. Бұл өнім өткен өнімдерімізге қарағанда техникалық жағынан болсын, басқа жағынан болсын қиындықпен келіп отыр. Брифинг барысында көптеген мәселелер ортаға салынып, ашық әңгімелер айтылды. Бұл бензиннің құны, сапасы қалай болады деген сауалға мардымды жауаптар айтылды. Басшылардың айтуынша, бензин бағасы арзан болмайды, өйткені әлемдік нарықпен ғана тең ұсталады екен. Ал сапасы өте жоғары және экологиялық жағынан таза өнім деп мәлімдеді. Брифингтен соң бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен конденсат акционерлік қоғамының мамандары жұмыс орнына бас соқты. Бүгінгі шараға облыс әкімінің орынбасары, аудан әкімі және бөлім басшылары қатынасты. Бұл отырған жерде өнімді бақылайтын құрылғылар орнатылған. Мамандар тек бақылауда ұстап отырады. Өйткені құрылғының барлығы автоматтандырылған. Ал осында қызметін жасап жатырған қызметкерлер бүгінгі жаңалық өздері үшін үлкен мақтаныш дейді. 9000 датчиктер бар, бәрі автоматтандырылған. Бәрі 14 адам сменада осы процесс қарайды, бағалайды. Біз осында копят бензин шығарып отырмыз ғой. Енді Қазақстанда, осы Западный Қазақстанда бірінші біздер шығарып отырмыз ғой. Бұндай бастамалар қаржысыз жүзеге аспайтыны белгілі. Қазақстан Даму банкі конденсатқа несие беріп, бастамаларын жандандыруға мүмкіндік туғызды. Банк қызметкерлері өз тараптарынан жасалған қадамдарға тоқталып кеткен еді. Біріншіден біз осы кәсіпорынға 11 жылдық несие бөлдік. Процент мөлшері 7% болып тұр. Осы бүгін коммерциялық іске қосылып жатыр. Осыдан кейін барша қызметкерлері, облыс әкімінің орынбасары, аудан басшылары бүгінгі күннің ашылуына бас қосты. Конденсат акционерлік қоғамының басшылары бұл ел үшін үлкен жаңалық дей келе, осы жобаны қолға алу мақсатында үлес қосқан барша азаматтарға алғыстарын білдірді. Әзірге бұл бензин тек қана өз өңірімізде пайдалануға беріліп, кейін алыс жақын шетелдерде қамту жоспарланып отыр. Өтепберген Қарасай, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Ауданымыздағы ең ірі қарашығанақ кен орындарын пайдаланушы КПО БВИ компаниясының қолдауымен Ақжайық шипажайына бөле ауданының зейнеткерлері барып демалып келді. Аталмыш шипажайға осы компанияның қолдауымен 2016 жылдан бері 200 емделуші барса, жақында 70 зейнеткері барып келді. Бүгін демалыс күндерінің таңғы уақыты, бірақ Валентин Леонтьевич ерте тұрған. Өйткен ол Ақжайық шипажайына аттанған 75 зейнеткерлер қатарында. Көптен бергі күткен мұндай мүмкіндікті оған Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг компаниясы беріп отыр. Мы очень признательны, что КПО поддерживает старшее поколение. КПО компаниясының үлкен кісілерді қолдап отырғанына дән ризамын. Олардың денсаулықтарын жақсартуға септігін тигізіп отырғанына алғысым шексіз. Өйткені барлығы бірдей шипажайға барып емделуге жағдайлар келе бермейді. Сондай ақ біз ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы мейрамы қарсаңында бара жатырмыз. Бұл біз үшін жақсы сыйлық болды. Бұл компанияға рахметімді айтамын. Ақжайық шипажайына барып демалып денсаулықтарын нығайтуға, ем-дом шараларын алушылар арасында Бөрлі ауданының құрметті тұрғындары мен еңбек ардагерлері сияқты өз өңірінің дамуына өз үлесін қосқан азаматтары бар. Мысалы, қараша айының 28-ден желтоқсан айының 11-іне дейін аталмыш шипажайда 70 зейнеткер демалса, соның ішіндегі 45-і Қарашығанақ кен орындары айналасында жақын орналасқан 8 елді мекен тұрғындары. Құрметті КПО, өте ризамын, мына біздерді демалуға жібердіңіз. Көп-көп сіздерге рахмет. Еліміз аман болып, отанымыз тыныш болсын.
Вчера мне было 70 лет. Кеше маған 70 жыл болды. Туған күнімді тойладым. Бәрі мені құттықтап жатты. Мен үшін тамаша кеш жасады. Осындағы басы қосылған жерлестерім жиналып, қазақ орыс тілінде ән шырқадық, бейбейледік. Тіпті мен үшін де өте көңілді өткен кеш болды. Барлығына рахметімді айтам. Сіздерге де денсаулық тілеймін. Міне бізді осында демалуға, денсаулығымызды түзеуге, ем-дом алуға арнайы алып келдіңіздер. Мұнда бізді жақсы қарады. Бұл жерде біз қарт кісілермен емделушілер құрмет пен ықыласқа бөлендік. Барлығына деген алғысым шексіз. Басым дейіп рахметімді айтамын. Ақжайықта біз жақсы демалдық. Приорал ауылынан келдік 14 адам. Өте жақсы демалдық. Ем жақсы, ем алдық жақсы. Енді ауылға айтып кеттіміз, алып келді бізді, енді алып баратыр ауылға деген. КПО-ға көп-көп рахмат, барлық жағдай жасап жатыр енді. Емдеріміз, ем болсын дейміз енді бәрімізге деген. Аман есен ауылға жетейік. Рахмет КПО-ға, сіздерге, мына персоналдарға, бізді обслужить еттік, жақсы, күшті болды. 25 жыл тәуелсіздігіміз жақсы. Болсын. Аталмыш компания үшін аудан зейнеткерлерінің шипажайға емделуін ұйымдастыру, аймақтағы әлеуметтік қолдауды іске асырудағы маңызды бағыттарының бірі. Биылғы жылы жалпы КПО компаниясының қаржысы арқылы Ақжайық шипажайында Бөрлі ауданынан 200-дей зейнеткер демалса, оның ішінде Ұлы Отан соғысының ардагерлері де бар. Аудандық демалу орталығының өнерпаздары Мұрагер театрының ұжымы ел тәуелсіздігінің 25 жылына аясында әр жылдардағы айтулы күндермен байланыстырып сахналық қойылым ұсынса, әншілер ел туған жер тақырыбында әндерін шырқады. Қазақ халқына бүгінгідей бейбіт күн қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған мамыражай жақ бұйырған емес. Көшпенділік заманда қай ел тұтқиылдан шабуыл жасап, барымыздан айырар екен деп, үреймен күн кешті. Кеңестік елдердің құрамында болғанда тіліміз, дініміз ұмыт қалып, ата дәстүрімізден айырыла жаздадық. Кешегі 86-ның ызғарлы желтоқсанында қазаққа қазақ басшы болсын деп, бас көтерген жастардың ұмтылса, өз алдымызға ел болуға себеп болды. Бүгінде міне әлем қызға қарайтын бірнеше ұлт пен ұлысты панамызға алған мемлекетке айналып отырмыз. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына қадам басқан шақта қазақ елі осы айтулы күнді атап өтуде. Біздің ауданымызда осы бағытта көптеген істер атқарылуда. Бөрлі аудандық мәдениет үйіне жиналған көпшілік аудан өнерпаздары мен мұрагер театрының ұжымының өнерін тамашалады. Әр жылдардағы айтулы күндермен байланыстырып қойылымдар көрсетілді және де елбасының балалық жастық шағы да бейнеленді. Бүгінгі шараны ұйымдастырушылар да бұл елдің өткенімен бүгін байланыстыратын шара дейді. Тәуелсіздікке жеткізген, қол жеткізген жылдар аясындағы қойылым композиция арқылы және де әндер арқылы, сонымен қатар шағын өлеңдер арқылы өрнектелді. Енді бұл тәуелсіздігіміздің қарсаңындағы Мұрагер театрының тағы да бір композициялық қойылым концерті болып есептеледі. Барша Бөрлі ауданы тұрғындарын келе жатырған ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Елдегі болған айтулы маңызды оқиғалар келешек ұрпақ үшін ұмытылмас тарих болатыны белгілі. Сондықтан осынау аз ғана уақытта жеткен жетістіктерді жастарға жеткізу, оның маңызын ұғындыру бүгінгі аға буынның алдындағы міндет. Бүгінгі шараға қатысып өз еліне деген сүйіспеншілігін өлең жолдарымен жеткізген балғындар да осы күннің маңыздылығын жақсы түсінеді. Неткен жапқан түнде ме, тілекпен атқан күнде көрем, еліне еңіреп жүргендер ме, бағаудан болса күлгендерін көрем. Өркенде өтіп тоғанын, мәңгілік ел болғанын көрем. Композициялық қойылым арқылы елдегі әр жылдарда болған айтулы күндерді білуге болады. Сонымен қатар елбасының әр жылдардағы батыл қадамдары да бейнеролик арқылы көрсетілді. Сахналық қойылымда әсем әнде орын алған бұл кеш әр көзі қырақты көрерменге ой салатыны анық. Ал қазағым шүкірде босатты Алла, кеңестің одағында күргеденді. Бірде-бірде сабырмен санат басып,
алып келе жатырсың жүлделерді. Шегараңды шегендеп төрт тараптан көндірдің көрші жатқан іргелерді. Талдырдың талайымен келіп қалған ұлттарға да үреттің үндемеуді. Діндердің де діңдегін жыпсыз байлап жүгенде жүрсін талай түргелі. Береке бейбіт, тату елде ғана. Тыныштық болса, іздейсің мүдделерді. Тарихтың тамырынан басып тұрып, хандарды да түгендейтін кезде келді. Өтепберген Қарасай, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ, телеарнасы. Аудан намысын түрлі байқауларда қорғап, халықтың ақпатасын алып жүрген Назерке Үгілі Битова, номер 4-ші жалпы білім беретін орта мектебінің ұстаздарына, жалпы универсиер қауымға тамаша кез сыйлады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылына орай ұйымдастырылған концерттік бағдарламада мұң бұралған бишілер қазақ халқымен қатар өзге ұлттардың да билерін орындап, көрерменнің зор қошеметіне ие болды. Аты облыс былай тұрсын республикаға танылып, би өнерімен түрлі байқауларда топ жарып жүрген Назерке би ансамблі аудан мақтанышы. Қасиетті Қаратөбе жерінен түлеп ұшып, ұстаздықты осы мектептен бастаған Айнұр Хамит қызы бірінші түлекті қанаттандырып, жас буында дайындап келеді. Маңдай термен тынымсыз жұмыстың арқасында ел асып, шетелдік додаларды бағындырып жүрген би ұжымының жетістіктері де толағай. Би ұжымы осы мектепте дайындалып, түрлі байқауларға қатынасатындықтан аудан облыс көлеміндегі есептік концерттерін бермей тұрып, осы мектептің ұстаздарына өнерлерін көрсетеді. Жақында ғана номер 4-ші жалпы білім беретін орта мектебіне жиналған көпшілік би ұжымының концерттік бағдарламасына тәнті болды. Алдымен би ұжымының әр жылдардағы жетістіктері таныстырылып, көрермен қауымға ұсынылды. Ұлттық биімізбен түрлі халықтардың биін орындап, сонымен қатар еркін бағытта да туындылар көрсетілді. Қазақ халқымен өзге ұлттардың биін өз нақышына келтіріп орындап жүрген би тобы болса, соның бірі осы Назерке. Республикалық облыстық халықаралық байқауларды есептемегенде аудан көлемінде болатын барлық мәдени шаралардың басы қасынан табылып жүреді. Би ұжымына деген құрмет, қошемет те бұл күні зор болды. Жиналған жұртта есеп жоқ, әсіресе ұстаздар қауымы дән риза. Ел тәуелсіздігі қарсаңында би ұжымының осы концерттік бағдарламасы туралы би ұжымының жетекшісі өз ойын білдірді. Бүгінгі енді біздің қойылып жатырған концерт тәуелсіз елдің өнерлі жұлдыздары деп атадық. Бұл жоспардағы жоспар бойынша өтіп жатқан концертіміз. Жалпы бұл біздің концертіміз ұстаздарға арналған.
тәуелсіздіктің 25 жылдығына, мектебіміздің 25 жылдығына, және сонымен қатар бұл енді Назеркенің 20 жылдығы аяқталуда, 21 жылға аяқ басып жатырмыз. Енді бұл қорытынды концертіміз емес, біздің қорытынды концерттеріміз көктем айында өтеді. Бейтек сахнада өнер көрсету ғана емес, ол халықтың өткені мен бүгінін қозғайтын, қоғамды тәрбиелейтін жанр. Қыз бойындағы нәзіктікті, ұяңдықты көрсететін бұл өнердің өшпес ізін қалдырып жүрген би ұжымының осы жылдардағы жеткен жетістіктері аз емес. Дегенмен өнерде өздерінің қолтаңбасын қалдырған назғылықты Назеркенің алар асуы да алда деп білеміз. Өтепберген Қарасай, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легосындай болды. Жақсы күнде де жолыққанша, әр күніміз шуақты, ұрпағымыз қуатты болсын.